қытай қазақстанға ауыл шаруашылығы зертханасын құруға арналған жабдықты береді қытай үкіметі шығыс қазақстан облысында сапа инспекциясы зертханасын құру үшін құны он бір бүтін жүзден он бес миллион юань болатын жабдықты береді қытай халық республикасының төрағасы си цзиньпиннің қазақстанға мемлекеттік сапар аясында тиісті келісімге қазақстан республикасының ауыл шаруашылығы министрі ербол қарашөкеев пен қытай халық республикасының қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі чан сян қол қойды ауыл шаруашылығы министрлігінің деректеріне сәйкес қытай халық республикасындағы стандарттар бойынша аккредиттелген зертхананың құрылуы отандық ауыл шаруашылық өнімдерінің қытайға экспортын ұлғайтуға ықпал етпек бұдан басқа қазақстан терең қайта өңдеу тауарларын жем пен жемшөп қоспаларын ет және ет өнімдерін сүт және сүт өнімдерін жеткізуді ұлғайтуға мүдделі 2022 жылдың жеті айының қорытындысы бойынша агроөнеркәсіп кешені саласындағы қазақстан қытай тауар айналымы қырық алты пайызға артып төрт миллион долларды құрағаны хабарланды қазақстанда жыл басынан бері үш миллион бес жүз гектар ауыл шаруашылығы жері мемлекеттік меншікке қайтарылды қазіргі уақытта қайтару бойынша соңғы рәсімдер жүргізілуде екі жылдың соңына дейін бұл санды бес миллионға дейін жеткізу жоспарлануда бұл жұмыс бірінші орында және тұрақты бақылауда бұл туралы ауыл шаруашылығы министрі ербол қарашөкеев мәлімдеді пайдаланылмаған жерлерді қайтару бойынша жұмыс қызу жүріп жатыр және атаққа да регалияға да қарамастан ешкімге ешқандай жеңілдік болмайтыны бәріне түсінікті болу керек деді министр оның айтуынша республика бойынша жер пайдаланушыларға қатысты жоспардан тыс мың жеті тексеру тіркелген осы тексерулердің нәтижесінде біз жер иелері жер заңнамасын бұзуды жою үшін бір миллион тоғыз жүз он бес мың гектарға 732 ұйғар менгіздік бұл көлемді жұмыстың әсері бар мысалы 1 миллион гектардан астам ауыл шаруашылығы жерлері ұзақ жылдар бойы игеріле бастады деді өкей. ауыл шаруашылығы министрлігінің басшысы жергілікті атқарушы органдарды бұл мәселеде өзін өзі шеттетпеуге шақырды картоп бағасы тоннасына тоқсан мың теңгеден төмендеді бірақ бұл фермерлерге өндірістік шығындарды өтеуге мүмкіндік бермейді шаруа қожалықтары осылай деп шағымданып отыр олар біз қазір картопты тоннасына тоқсан бес мың теңгеден қойдық ал павлодарлық фермерлерден сексен жетіден сатыла бастады біздің шығындарымызды есептейік биыл картоп тұқымының бір килограммы тоғыз жүз теңгеден тұрды қалғанының бәрі қымбаттады тыңайтқыштар мен гербицидтер екі есе қосалқы бөлшектер үш есе өсті осының бәрін ескере отырып фермерлерге картоптың тоннасы сексен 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 бес мың теңгеге жуық болған соң соңғы өнімнің бағасы былтырғыдан әлдеқайда жоғары болуға қажет қой алайда бағалар бұрынғы деңгейде қалды деп дау айтады шаруалар қазақстанда күріш өндірісі екі есе төмендеді алайда ішкі нарықтағы сұранысты қамтуға бұның өзі толық жеткілікті дейді мамандар күріш өндірісі негізінен еліміздің қызылорда өңіріне тиесілі екені екі бастан белгілі еліміздегі күріш алқабының сексен тоғыз пайызы сыр өңірінде өсіріледі ал қалған он пайызы отанымыздың алматы түркістан жетісу облыстарының аумағында екі мың он тоғызыншы жылдан бастап дайын күріш өндірісінің көлемі өсіп келеді мәселен екі мың он сегізінші жылда елімізде жүз қырық алты мың тонна күріш өңделсе өткен жылы бұл көрсеткіш екі жүз тоғыз мың тоннаны құрап қырық үш пайызға артты қазақстандық күріштің басым бөлігі тмд елдеріне жөнелтіледі бұл сегментте экспорт заттай мәнде отыз екі пайызға қысқарды күріштің ең көп көлемі ресейге жеткізіледі он төрт мың тонна жетпіс пайыз тәжікстан мен украинада үздік үштікке енді тмд құрамына кірмейтін әлемнің қалған елдеріне қазақстаннан бір бүтін оннан тоғыз мың тонна күріш жіберді бұл өткен жылмен салыстырғанда сексен бір пайызға артық мұнда моңғолия ирак және түркия көш бастап тұр